Даун синдромы әлемнің барлық аймағында кездесетін туа біткен патология. Аталмыш синдромға шалдыққан адамдар басқалар сияқты барлық мүмкіндіктерге ие. Әрбір ата-ана баласына шығарылған бұл диагнозды соңғы үкім деп қабылдамауы тиіс. Бастысы балаға жан-жақты қолдау көрсету маңызды. Себебі мұндай жандар сүйіспеншілік пен махаббатқа ерекше мұқтаж. Күн шуақты балалардың күнделікті өмірі қалай өтеді деген сұрақ қызықтырса, келесі бейнематериалды сіздердің назарларыңызға ұсынамыз. Даун синдромы ақыл-ой дамуынан артта қалуымен сипатталатын ауру. Оны алғаш болып 1866 жылы ағылшын дәрігері Джон Лэнгдон Даун ашты. Ғалымдар оны ерекше генетикалық даму деп атайды. Даун баланың хромосомасы біреуге артық болады. Яғни организмдегі қалыпты 46 хромосоманың орнына 47 хромосома болады. Аурудың басты белгілері ақыл-ой кемістігі, сөйлеу қабілетінің бұзылуы мен туа біткен даму ақаулары. People with Down syndrome have certain characteristics that allow them to be. Даун синдромы бар адамдар оларды ерекшелендіретін белгілі бір сипаттамаларға ие. Мұндай балалардың көздері, мұрындары мен құлақтары өзгеше болады, ал саусақтары қысқа болып келеді. Бұл медициналық проблема емес, сипаттамалық ерекшеліктер. Бұл Даун синдромын анықтауға көмектесетін кейбір белгілер. Даун синдромы бар балалардың басқалар сияқты қоғамға қосылуы қиынға соғады. Белгілі болғандай солтүстік аймақта мұндай адамдарға жеткілікті қолдау көрсетілмейді. Сондықтан ерекше балалары бар азаматтар бір-біріне көмек қолын созып жүр. Дәл осылай Петропавлда солнечный дом қоры пайда болды. Қайырымдылық қорын ерекше баланың анасы Анастасия Швец ашқан. Мы познакомились с мамочкой. Мен дәл осындай синдромы бар қыздың анасымен таныстым. Фонд ашқым келіп жүргенде ол қызын жаңа ғана туған болатын. Бірден қызығушылығын таныта бастады. Менің қызым Танюшка ол кезде 9 жаста болатын. Оның қалай дамып жатқанын, не істей алатынын білгісі келді. Біз алдымен әлеуметтік желі арқылы сөйлестік. Содан кейін өмірде танысуды шештік. Қордың екінші құрылтайшысы сол болды. Татьянаның ақыл-ойы дамығанына таң қалды. Қор қарқынды түрде дамый бастады. Әлеуметтік желіде парақша пайда болып, еріктілер көмекке келе бастады. Олардың ішінде хореографтар, қолөнер шеберлері, суретшілер мен белсенділер болды. Осылайша балалар би мен театр өнеріне қызығушылықтары пайда болып, тіпті спортпен айналысып, түрлі жарыстарға бара бастады. Бірақ ештеңе де оңайлықпен берілмейді. Фонд у нас существует только на средства родителей. Қор тек ата-аналардың қаражаты арқылы жұмыс істеп тұр. Егер бізге костюмдер тігу, жарыстарға сапар ұйымдастыру сияқты үлкен инвестициялар қажет болса, біз демеушілерден көмек сұраймыз. Бір жылдан астам уақыт бойы күресіп келе жатқан мәселе бар. Даун синдромы бар балаларымызға 18 жасқа толғаннан кейін екінші мүгедектік тобы беріледі. Бұл шындыққа жанаспайды. Біздің мемлекет балалардың жалған болса да мектепке барғанын айтады. Мектепке барған 9 жыл ішінде олар оқуды, сөйлеуді, жазуды үйренбеді. Бірақ қағаз жүзінде білім алып шықты. Олар оқытылды, демек жұмысқа да бара алады. Демек мүгедектіктің екінші тобы беріледі. Даун синдромы бар адамдар жұмысқа қабылданбайды, бұл шындық. Ата-аналардың айтуынша балалар тіпті қала ішінде өз беттерінше жүріп тұра алмайды. Солнечный дом қорында барлығы 60-қа жуық бала айналысады. Басқалар секілді оларға да белсенділік қажет. Қазір балалар кәсіби жаттықтырушы Елена Пахомова мен бірге Үміт спорт клубының құрамында жаттығады. Даун синдромы бар адамдар үшін жаңа нәрсеге үйрену біраз уақыт талап етеді. Әйел сонда да балалардан мақсатқа жетуге деген ұмтылыс пен ерік-жігерді қалыптастыруда. Еңбектің арқасында алғашқы жарыстарға да барып, қанжығаға жүлделі орын байлағандар да бар. Пока о результатах каких-то говорить рано. Әзірге керемет нәтиже бар деп айтуға ерте. Өйткені балалар әлі өте аз жұмыс істеді, бірақ олар тырысуда, мен тырысудамын. Олар қазірдің өзінде кейбір дағдыларды еріп үлгерді және бір нәрсені біледі. Түркиядағы жарыстардан балалар орын алып келді. Лера Казацкая мен есімі Фрустам 60 метрге жүгіруде бірінші және екінші орынды. Татьяна Швец 100 метрге жүгіруде үшінші орынды иеленді. Басқа елдерде даун синдромы бар балалардың дамуы әлдеқайда жоғары. Бұған Түркиядағы жарыстар дәлел дейді ата-аналар. Балалар өте белсенді, нормативтерді оңай орындайды, әрі басқалармен бірден тіл табысып кете алады. Мұндай деңгейге жету үшін облыста біраз жұмыс жүргізілуі қажет. Бірақ қазірдің өзінде ата-аналар балаларының жүздеріндегі күлкілерді көруге қуанышты. Я люблю заниматься спортом. А почему? Потому что это самая любимая вещь. А в конкурсах участвовала в каких-нибудь? Ну, нет. А кто на сцене танцевал? Я. Ну вот. Расскажи, как ты на сцене танцевала. Я танцевала зебра круг. И какое место заняли? Заняли 7. Нет,
7 человек вы станцевало и заняли первое Первый ряд место. место. Даун синдромы бар балалардың әрқайсысы ерекше, олардың өзіне ғана тән мінезі, мүмкіндігі, қызығушылығы болады. Бірі үйреткенді жылдам меңгеріп алса, кейбірі қосымша дерттеріне байланысты меңгере алмайды. Десе де барлығы қолдарынан келгенше тырысып бағады. Балалардың қабілетін дамыту үшін қаланың оқушылар сарайында мүмкіндік жасалған. Мұнда олар театр мен би үйірмесінде аптасына 2 рет айналысады. Маленькой пчелки, дел не в проворот. У маленькой пчелки множество забот. Солнечный дом қорының ең үлкен тәрбиеленушілерінің бірі 28 жастағы Юлия Пенигина. Оның анасы Эмма Михайловна қызы сабырлы және тәрбиелі екенін айтады. Юлия үй шаруасына мығым, дастархан жайып үй жинай алады дейді анасы. Қазір театр үйірмесіне қатысып сурет салуды жақсы көреді. Я закончила колледж и училась на швею. Что вот ты последнее вот шила? Я шила комплект белье и косметичку. Я рисовала кошек. Коллекция рисунка. Дома что делаешь? Дома песни пою. Это такое нежная. Это нежная. Это нежная. Даун синдромына шалдыққан балалардың барлығы әлемге басқа жанармен қарайды. Олар адамдарға мейірлене қарап, ерекше махаббатты бөледі. Ольга Комиссаренко қоғамда қалыптасқан пікірге мән бермейтінін айтады. Әйелдің сөзінше оның 19 жастағы шуақты баласының ақыл-ойы кәдімгідей дамыған. Қазіргі таңда Ольга өзгеше ұлын қоғамға араластыру үшін күресіп жүр, бірақ бұл оңай шаруа емес екенін айтады. Нужно в школе уже закладывать, потому что сейчас у нас подростки очень жестокие. Қазіргі күні жасөспірімдердің шуақты балаларға деген көзқарасы өте қатыгез. Менің ойымша, балаларды мектеп кезінен бастап үйретіп айту керек. Ата-аналарға да даун синдромы бар балалар басқалар сияқты екенін түсіндіру керек. Олар өте мейірімді балалар. Ешкімге зияны жоқ, ешкімге тиіспейді. Бет әлпеті ерекше болса да, олар да басқа балалар сияқты өмір сүруге құқылы. Даун синдромы бар балалар үшін ата-ананың және арнайы педагогтардың мейірімі өте маңызды. Шуақты балалармен Мағжан Жұмабаев атындағы жоғары педагогикалық колледждің әлеуметтік қызметкерлері мамандығына оқитын студенттері жұмыс істейді. Олар мұнда психология сабақтарын өткізіп, тренингтер жүргізеді. Нужно уметь находить подход к каждому. Әр баламен тіл табыса білу керек, бірақ сонымен бірге топта жұмыс істей білу керек. Яғни бәрін біріктіру керек. Балалармен ортақ тіл тауып, әрқайсымен байланыс орнату қажет. Біз олармен бірден тіл табыса алдық. Балалармен жұмасына 2 рет жұмыс жасаймыз. Даун синдромы бар балалар мен ересектерге арналған Солнечный дом қоғамдық қоры 8 жыл бойы жұмыс істеп келеді. Ерекше жандар барлық қиындықтарға бірге төтеп беріп келеді. Егер сіз күн сәулелі балалардың тағдырына аз да болса бей-жай қарамасаңыз, немесе қорға көмектесу алсаңыз, экранда көрсетілген байланыс нөміріне хабарласып, қол ұшын соза аласыздар. Жақсылық жасап жарысайық. Дана Асылханқызы, Азамат Елубаев, Асар Ербұлан, Первый Северный телеарнасы.